Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауында саяси жүйені жаңғыртуға қатысты тапсырма көп. Соның негізгісі президенттің өкілеттігін қысқартып, парламенттің рөлін арттыру. Суперпрезиденттік басқарудан бас тартуға не себеп? Саяси жүйені не күтіп тұр? Тікелей байланысқа шыққан тілшіміз айтсын. Қайырлы күн, Досжан. Қайырлы күн, ағерке. Президент бұл жолғы жолдаудың ауқымы кең, мазмұны бөлек, арқалайтын жүгі ауыр деді. Негізінен ол саяси реформаларға негізделген, өйткені онсыз елде әлеуметтік экономикалық өзгеріс жасау мүмкін емес деді мемлекет басшысы. Сонымен басты өзгеріс 30 жыл бойы орныққан басқару жүйесін жаңғырту, яғни бұдан былай супер президенттік басқарудан бас тартып, парламенті мықты президенттік республикаға айналуымыз керек. Өйткені ешкім де ештеңе де бір орында тұрмайды, қоғамда талапта өзгеріп жатыр, деді президент. Сол үшін депутаттар ешкімнен қымсынбай, биік мінберден халықтың мұң-мұқтажын ашық айтып, елдің өркендеуі жолында белсенді болуы тиіс. Алдымызда парламенттің рөлін күшейту міндеті тұр. Бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын табысты жүзеге асыруға жол ашады. Біз болашақта қандай ел болатынымызды нақты білеміз. Жаңа Қазақстанды азаматтық қоғамы қалыптасқан тиімді мемлекетке айналдырамыз. Осыған орай, күшті президент, ықпалды парламент, есеп беретін үкімет қағидатын басшылыққа аламыз. Яғни алдағы уақытта президенттің өкілеттігі қысқарады, өйткені қазір барлық мәселе мемлекет басшысына байлаулы, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Сол үшін Аманат партиясын басқарудан бас тартты. Бұл партиялар арасындағы бәсекелестікті арттырады, әрі әкімдер мен оның орынбасарлары да қазіргі билік партиясының құрамында болмауы керек. Тіпті президенттің туған туыстарына мемлекеттік лауазымды қызметтерге тағайындалуына заңмен тыйым салынбақ. Ал парламенттің рөлі артады, бұл саяси модернизация жасап, оның ойын тәртібін өзгертеді, деді Тоқаев. Әрі қоғамды демократизациялауға жол ашады. Қысқасы, жолдау жаңа Қазақстанның іргетасы, дейді сарапшылар. Жолдаудағы өзге маңызды ақпаратты алдағы шығарылымдар айтамыз. Ақерке. Рахмет, Досжан.